Қазір аймақтардан келген ақпарларға тоқтала кетейік. Қызылордада кеңсе қызметкерлері жаппай скринингтік тексеруден өтеді. Себебі аз қимылдап көп отыратын жұмыскерлер арасында қатерлі ісіктерді біршама көбейді. Айталық, қазір диспансерлік тіркеуде 4500 адам тұрса, жылда 600-дей науқас осы дерттен көз жұмады екен. Сондықтан дәрігерлер індеттің алдын алуға басымдық беріп отыр. Ал Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданына қарасты Шолпан ауылында бірнеше мектеп оқушысы сары ауру болып қалған. Бұл туралы тұрғындар мен дәрігерлер мәлімдеді. Қазір мектепте дезинфекциялау жүргізіліп, аурудан сақтану жолдары түсіндіріліп жатыр. Мамандар жұқпалы дерт сапасы судан болуы мүмкін дейді. Елді мекенде орталықтандырылған су жүйесі жоқ. Талдықорғандағы жастар орталығында отбасылық құндылықтарды сақтауға арналған семинар-тренинг өтті. Ерлі-зайыпты жастардың жыл толмастан ажырасуы жиілеген. Мәселен, Алматы облысында былтыр 1200-ге жуық отбасы құрылса, оның 494-і некелерін бұзып ажырасқан. Биыл 1106 отбасына неке куәлігі берілсе, жылы аяқталмай жатып, оның 554-і ажырасқан. Ал Батыс Қазақстан облысында қайырымдылық айлығы басталды. Бұл күндері қариялар мен мүгедектерге көп балалы және аз қамтылған отбасыларға көңіл бөлінеді. Өңірде мүмкіндігі шектеулі 25 мың жанға материалдық көмек көрсетілмек. Акция аясында жүріп тұруы қиын, көзі нашар көретін жандар арасында шахмат дойбы тоғызқұмалақтан жарыс өтті. Қатысушылар шахматтан Қазақстанның екі дүркін чемпионы Ерлан Нұрқаев бар. Павлодарда қалалық екі емхананы бәсекелестік ортаға беру бойынша аукцион екінші рет өтеді. Себебі электрондық аукцион жеңімпазы шешімін өзгерткен. Оған қоса облыстық қаржы басқармасы мен сатып алушы арасында келіспеушіліктер болған. Екінші тарап төлем мерзімін 3 жылға шегеруді сұраған. Ал сатушы тараптың талабы бойынша 1 жылдық уақыт беріледі. Қос емхананың жалпы бағасы 2 миллиард теңгеге жуық.